Молшылық пен байлық аффирмациялары. Бұл аффирмацияларды 21 күн толықтай тыңдаңыз және нәтижесімен бөлісіңіз. Мен байлыққа лайықтымын. Ақша маған әрқашан оңай келеді. Менің табысым күн сайын артып жатыр. Мен ақшаны жақсы көремін, ақша да мені жақсы көреді. Менің айналамда шексіз мүмкіндіктер бар. Мен нағыз ақша магнитімін. Менің өмірім береке мен молшылыққа толы. Байлық бұл менің табиғи күйім. Мен табысты болу үшін жаралғанмын. Әлем маған үнемі жаңа табыс көздерін сыйлайды. Менің әмияным ақшаға толы. Мен бай болуға рұқсат беремін. Менің байлығым басқаларға көмектесуге мүмкіндік береді. Мен ақшаны қуанышпен қабылдаймын. Менің қаржылық жағдайым тұрақты және сенімді. Менің бай болуға толық құқығым бар. Менің ойларым мені байлыққа жетелейді. Мен ақша ағынының ортасындамын. Әрбір ісім маған табыс әкеледі. Менің өмірімде ақша жеткілікті. Менің жұмысым маған үлкен табыс әкеледі. Мен өз ісімнің маманымын және жоғары еңбек ақы аламын. Кәсібім күннен күнге гүлденіп жатыр. Менің еңбегім лайықты бағаланады. Мен жаңа қаржылық белестерді оңай бағындырамын. Идеяларым маған миллиондар әкеледі. Мен тиімді шешімдер қабылдаймын. Маған ең үздік бизнес ұсыныстар түседі. Менің клиенттерім маған қуанышпен төлейді. Мен табысты адамдармен жұмыс істеймін. Мен ақшаны ақылмен басқарамын. Менің жинақтарым үнемі өсіп жатыр. Мен ақшаны инвестициялауды білемін. Әрбір жұмсаған теңгем маған 2 есе болып қайтады. Менің пассивті табысым шығындарымнан асып түседі. Мен қаржылық еркін адаммын. Менің қарыздарым жоқ, мен тек өсімге жұмыс істеймін. Мен байлықты сақтауды және көбейтуді білемін. Ақша маған еркіндік пен мүмкіндік береді. Менің капиталым күн сайын артуда. Мен ақша туралы тек жақсы ойлаймын. Мен бай адамдарды құрметтеймін және олардан үлгі аламын. Менің ішкі әлемім сыртқы байлығымды көрсетеді. Мен кедейлік туралы ойлардан арылдым. Менің сана сезімім – миллионердің санасы. Мен өзіме ең жақсы нәрселерді сатып алуға рұқсат беремін. Мен сәттілік пен берекенің толқынындамын. Мен ақшаға деген қорқыныштан толық арылдым. Менің әлеуетім шексіз. Мен өзіме және өз күшіме сенемін. Ақша маған күтпеген жерден келеді. Менің табысым шығыстарымнан әрқашан көп. Әлем маған байлықтың жаңа есіктерін ашады. Мен ақшаны еркін жіберемін және оны еркін қабылдаймын. Мен байлыққа лайық жанмын. Менің әрбір күнім жаңа табыс әкеледі. Менің банктегі есепшотым үнемі толығуда.